Дүниежүзілік азаматты қорғаныс күнін мерекелеу қарсаңында төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері Павлодар қаласының әкімдігімен бірлесіп мемлекеттік қызметшілер арасында оқу-жаттығу жұмыстарын жүргізді. Толығырақ алдағы сюжетте. Аталған эвакуациялау оқу-жаттығуларының Кривенко 25 мекен-жайында өткізілуі бекер емес. Себебі мұнда 700-ге жуық адам еңбек етеді. Оқыс оқиға орын алған жағдайда олар қауіпсіздік шараларын білгені абзал. По городу Павлодар получается у нас наибольшее количество. Қаламыздағы мемлекеттік органдардың ең көп саны осы ғимаратта орналасқаны. Сауда және ойын-сауық орталықтарын қоспағанда бір мезетте көп адам келетін бірде-бір ғимарат жоқ. Мұнда біз өрт кезінде элементтерді, эвакуация элементтерін пысықтадық. Сондай-ақ өрт орын алған жағдайда әрекет ету тәртібін әзірледік. А так, чтобы которые госуслуги оказывают, только самый наибольший человек количество находится в данном здании. Өткен жылы облыста 496 өрт оқиғасы тіркелген. Шығын көлемі 318 миллион теңге. Осындай жағдайлардың алдын алу үшін төтенше жағдайлар қызметкерлері өзін-өзі ұстау ережелері мен өрт сөндіргішті дұрыс пайдалану туралы айтып, нұсқаулықтар жүргізді. Лифтом пользоваться во время пожара нельзя, все знают, да? Өрт кезінде лифтті пайдалануға болмайды. Себебі ең бірінші кезекте электр қуаты өшіріледі. Ал өрт орын алған жағдайда лифтіне біреу пайдаланса, кептеліп қалу қаупі туындайды. Мемлекеттік мекемелер төтенше жағдайлар қызметкерлері өткізетін оқу-жаттығуларға қатысудан бөлек өрт орын алған жағдайдағы әрекеттер мен құралдарды өз бетінше пайдалану туралы нұсқаулықтармен жоспарлы түрде таныса алады. Порядка 180 огнетушителей в здании. Кривенке 25 ғимаратында 180-ге жуық өрт сөндіру құралдар бары. Олар барлық кеңселерде, тәліздерде, баспалдақтарда орналасқан. Біз былтырғы жылдың 90 айында осындай жаттығулар өткізген болатынбыз. Оның барысында барлық қызметкер ескерту басталған кезде жасайтын әрекеттер айтылып, түсіндіру жұмыстары өтті. Мұндай іс-шаралар қауіпсіздікті қамтамасыз ету және әртүрлі төтенше жағдайларға тиімді әрекет ету үшін маңызды болып табылады. Қымбат Садық, Валентина Леонова, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.